Астанада алғаш рет 3D модель көмегімен көз ұясына пластина қою операциясы жасалды. Инновациялық технология жарақаттардың дәл көшірмесін жасап, операция уақытын қысқартады, дейді мамандар. Нөмір екінші көпбейінді қалалық балалар ауруханасында өткен операция туралы тілшіміз әңгімелейді. Операция бөлмесінде 16 жасар ер бала жатыр. Жасөспірім бокспен айналысып жүріп, көзін жарақаттап алған. Салдарынан көзінің төменгі тұсында ойықша пайда болыпты. Офтальмологтар мен жақ бет хирургтары жарақат салдарын жойып, оған жаңа технологиямен титан пластинаны орнатады. Мына осы баланың 3D моделінде жасалған моделі, компьютермен жасалған. Операцияның алдында осыны жасап, ақауының көлемін зерттеп, титан табақшасын дайындап, көлеміне топографиясына сәйкес келтіріп, орнына саламыз. Кейін операцияда көз қуысын ашқаннан кейін ақаудың орнына салып, көз қуысының шетіне арнайы винттармен бекітеміз. Профессордың айтуынша, титан табақшасы аллергия туғызбайды, тот баспайды, магнитқа да әсер етпейді. Мұндай пластинамен науқастар өмір бойы жүре береді. 3D модель жақ бет хирургтарына отаға дейін сүйектің пішіні мен зақымданған аумақты дәлме-дәл басып шығаруға мүмкіндік береді. На 3D принтере распечатаны. 3D модель арқылы біз сүйек тіндеріндегі ақауды зерттейміз. Сол бойынша пациентке жарақат салдарының тереңдігі мен операция аумағын көрсете аламыз. Әр модель персоналды түрде әзірленеді. Сондай ақ мұндай технология операция уақытын қысқартып, одан кейінгі асқынуларды азайтады. Инновациялық технология көз ұяшығының жүйке тамыры мен бұлшық еттерін зақымдамай пластина қоюға мүмкіндік береді, дейді ақ халаттылар. Сондықтан оның әр өңірде қолданысқа енгені пациенттерге де, дәрігерлерге де жақсы. Жалпы мұндай жарақаттар салдарынан адам көзін жұмып ашуға қиналып, тіпті көру қабілетінен де айырылуы мүмкін. Мамандандырылған көмекті уақытылы көрсету осындай асқынулардың дамуына жол бермейді. Ғазиза Мұхамеджанова, Диас Қовланбаев, хабар 24.